Сәлем достар, бүгін сіздерге мен аудио эффектілерді қайдан алуға болады, сол жөнінде айтатын боламын. Ендеше менің каналыма лайк басып, подписка жасап отырыңыздар. Ендеше кеттік. Емші Googleға кіреміз. Googleға кіріп, біз звуки, ағылшынша звуки про нүкте және кам деп жазуымыз керек. Мына жерде бізге шығарып берді. Реклама кетіп қалады қазір. Секундта. Мына жерде қарап отырсаңыздар, звук деген өте көп. Міне, мысалы бұны таңдаймыз. Питона, Disney. Так, доставка Disney дейді. Астына скачать басамыз. Астына түсті. Енді біз видеодан иншотта түстемеген қарап көрейік. Иншотқа кіреміз. Видеоны басамыз, новый. Бір фотоны алсайық. Енді ана жерде музыка деген басамыз, песня деген басамыз. Моя музыка. Міне, ол Disney. Осылай достар, кез келген кірістерді скачать баса ала бересіздер. Достар, подписка жасап, лайк басып отырыңыздар. Әлде пайдалы видеолар болады. Кездескенше.